Осы New Wave компаниясына мен Аллахтың қалауымен осы Рамазан айында келдім. И чисто случайно келіп қалдым осы компанияға. Мен білмедім бұл өнімдерді, бірінші рет естідім. Семей, өзім Семей қаласынан, есімім Арай болады. Менің балам, ұл бала Батырхан, 3 жас 10 айда. Ол бізге ЗПРР деген диагноз қойды. Ол диагнозбен бізге көп жерде, мысалы, садикта да особенные дети деп бөлетін. Одан кейін қай жерге барсақ та, сіздерде ЗПРР деп, балада понимание жоқ, атына қарамайды. Одан кейін балада, мысалы, контакт жоқ, сондай болатын. Содан кейін жұмыс істей келе понимание біраз қалыптасты, атына қарайтын болды. Бірақ дегенмен де бала өз жасынан қалып тұрды. Содан кейін осы компанияға келіп, мен осы өнімдермен таныстым.